2021 жылдың 8 айында 7 мыңнан астам өрт болған. Онда 251 қазақстандық қаза тауып, 217 адам жарақат алды және мыңға жуық адам құтқарылған. Мамандар халыққа қауіпсіздік ережелерін үнемі еске салғанымен төтенше жағдай оқиғалары жалғасуда. Основными причинами являются. Негізгі себептер 34% бұл 2,5 мыңнан астам өрт электр жабдықтарын монтаждау және пайдалану ережелерін бұзуды құрайды. 29% немесе 2 мыңнан астам өрт бұл отты абайсызда қолдану. Өрттердің негізгі үлесі тұрғын үй секторына тиесілі. Бұл 58%, ал көлік 18%. Қазақстанның көптеген аймақтарында жылыту маусымы басталды. Сол себепті оқыс оқиғалардың алдын алу үшін тұрғындар жабдықтың жарамдылығын тексеріп, қажет болған жағдайда жөндеп, қауіпсіздік ережелерін еске түсіру үшін балалармен әңгімелесу тиіс екенін еске салды. С наступлением холодов мы призываем на... Күзгі суықтың басталуымен тұрғындарды қысқы кезеңгі жылыту жабдықтарын алдын ала дайындауға шақырамыз. Жылыту пештерінің түтіндіктері мен жылыту пештерінің түтіндіктерін тек маусым басталар алдында ғана емес, сонымен қатар бүкіл қысқы кезең барысында тазалау. Жанып жатқан пештерді қараусыз қалдырмаңыз. Пештерді тез тұтанып және жанғыш сұйықтықтармен жақпаңыз. Жылыту пештерінде заттарды құрғатпаңыз. Қауіпсіздік үшін өрт детекторларын сатып алуға болады. Датчиктер түтінді уақытында анықтап, қайғылы жағдайдың алдын алуға көмектеседі. Кездесу барысында орман өрттері тақырыбы да қозғалды. 2021 жылы орман өрті көп болғанымен дала өрті азайған көрінеді. Наблюдается рост лесных. Орман өрттерінің 11,9%-ға өсуі және дала өрттерінің 19,3%-ға төмендеуі байқалады. Табиғи өрттердің туындау тәуекелін болдырмау және азайту мақсатында орталық және жергілікті атқарушы органдар алдын алу шараларын кешенін жүргізеді. Өткен кезеңде 14 мыңға жуық бірлескен рейдтік шаралар өткізілді. 3 мыңнан астам адам әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Рұқсат етілмеген жерді өрттеу, ауыл шаруашылық алқаптарында құрғақ шөптің бақылаусыз құлауы және басқа да өрт қауіпсіздік ережелерін бұзған үшін жалпы сомасы 18 миллион теңгеден астам айыппұл қарастырылған. Ақнұр Қайырбек, Первый Северный телеарнасы.